Қазақстандық сұраныстың 30% қамтыйды, әрі тауарын шетелге экспорттайды. Облыс орталығында қарашаның соңында солтүстік фанер комбинаты іске қосылады. Қазір өндіріс ошағы материалды тестілеу режимінде шығаруда. Түрік инвесторы қолға алған жобаның іске асуымен өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов танысты. Бұл бұрынғы Петропавл құбыр зауытының ғимараты. Кәсіпорын талай жыл бұрын жұмысын тоқтатып, бос қалды. Оны түрік инвесторлары қолға алып, тамырына қайта қан жүгірді. Бір жылдың ішінде нысанның іші де сырты да адам танымастай өзгерді. Бүгінде мұнда ламинатталған фанер шығаруға қажет қондырғылар орнатылған. Оборудование в основном... Аппараттарды Түркия, Германия мен Қиыр Шығыстан жеткіздік. Тестілеу режимінде өндірісті бастап, қондырғыларды тексерістен өткізудеміз. Ал қарашайының соңында кәсіпорын толық қуатты іске кірсет. Бізге 150 маман қажет. Бүгінде жергілікті тұрғындарды екі қолға бір күрекпен қамтып, станокпен жұмыс істеу ретін көрсетудеміз. Өнімді әзірлеу процесі бірнеше кезеңнен тұрады. Алдымен ағаш қабығынан толық тазаланады. Кейін станокта айналдыру арқылы өте жұқа қылып кесіледі. Қалыңдығы шамамен 1,5 мм болатын шпон қатты картон қағазға ұқсас. Шпонды 11 рет қабаттап, 180 градусқа дейін қыздырылған пешке желімдеуге жібереді. Осылайша әр 20 минут сайын ламинатталған 40 фанер әзірленеді. Кәсіпорынның жылдық қауқары 18 мың текше метрді құрайды. Болашақта өндіріс ошағы қуаттылығын 27 мыңға дейін артыруды жоспарлап отыр. Ламинатталған фанерді тек аққайыңнан жасайды. Себебі ол өзге жасыл желектермен салыстырғанда әлдеқайда берік. Аққайыңымыздың потенциалы өте жоғары. Кезінде кемелерді де сол аққайдан жасалған фанералардан жасаған екен, бүгінде пайдалануы өте кен болады. Жалпы құрылыс бағыты республикамызда, оның ішінде біздің облысымызда да дамып келеатқан көріп отырсыңдар, сондықтан сұраныс өте көп. Бүгінде ламинатталған фанер шығарумен республика көлемінде тек бір кішігірім зауыт қана айналысады. Сондықтан 90 мың текше метр материалды құрылыс компаниялары Ресей, Қытай мен Балтық елдерінен жеткізуге мәжбүр. Ал солтүстік фанер комбинаты іске қосылғаннан кейін қазақстандық сұранысты 30%-ға қамтымақ. Әрі тауардың жартысына дерлігін Өзбекстан, Қырғызстан мен Еуропа елдеріне шығаруды жоспарлауда. Осынша көлемде тауар әзірлеу үшін кәсіпорынға жылына 36 мың текше метр қайың қажет. С одного куба березы получается пол куба фанеры, ламинированной фанеры, так, да? Правильно. Остальные пол куба будут уходить на нашу котельную и энергию нам давать. На мусор ничего не идет. Өндірістің үздіксіз жүруін қамтамасыз ететін қазандық міне. Серіктестіктің бас инженері айтып өткенде, ол ағаштың қалдықтарынан жағылады. Яғни шикізат кәдеге толық жаратылады. Весной, когда мы сюда приходили. Көктемде келгенде бұл жер Петропавл ауырмашына жасау зауытына тиесіледім. Ол қоқысқа толы болатын. Кәсіпорынмен келіссөздер жүргізіп, аймақты солтүстік фанер комбинатына тапсырдық. Серіктестік қазандық орнаттым. Осыған дейін агрегатты жолдың ар жақ бетіне бекітпекші болды. Бұл артық шығынға әкелер еді. Өндірістің толық қуатта іске қосылуы үшін бу мен қыздыратын орын қажет. Қазір нысанның құрылысы жүріп жатыр. Ол қыста қатып, жазда кеуіп тұрған ағаштарды ылғалдандыру үшін қажет. Сонда жұқа кесілген шпондар сынып кетпейді. Эльмира Сыдуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.